қарастыратын тақырыбымыз тұлға психологиясы. Бұл тақырып бойынша келесі мәселелерді қарастырамыз. Жеке тұлға түсінігі, индивидуаралық ұғымдары және жеке тұлғаның бағыт-бағдары құрылымы. Бірінші мәселеміз жеке тұлға түсінігі. Жеке тұлға дегенімізді қалай түсінеміз, қандай анықтама береміз дейтін болсақ, тұлға бұл адамның индивидуалды ерекшеліктері мен мінез-құлық тұрақтылығын шарттайтын индивидуалды сипаты және мінез-құлық тәсілдерінің ұйымдастырылған құрылымы. Адам индивид болып дүниеге келгеннен кейін қоғамдық өзара қарым-қатынасқа процестер жүйесіне енеді. Нәтижесінде ерекше әлеуметтік сапаға ие болады, яғни ол тұлға болып қалыптасады. Жалпы психологияда адам, тұлға, индивид, даралық деген ұғымдар қолданылады. Қоғамдық ғылымдарда, күнделікті тұрмыста жиі қолданылатын ұғымдар. Енді осы ұғымдардың әрқайсына жеке-жеке тоқталып кететін болсақ, адам дегеніміз бұл биологиялық тіршілік иесі. Онда сана бар. Яғни, бала дүние келгенде, біз дүниеге адам келді деп айтамыз. Ал тұлға болып, ол белгілі бір қоғамда қалыптасады. Тұлға қоғамдық белгілі бір жағдайға ие, және белгілі бір қоғамдық рөл атқаратын саналы индивид болып табылады. Яғни, оның қалыптасуына, оның дамуына, айналада қоршаған орта, үлкен әсерін тигізеді. Ата-анасы, сыныптастары, достары, ағайын туғандары осы адамның тұлға болып қоғамда қалыптасуына үлкен әсерін тигізеді екен. Қазіргі кезде мысалға ақпарат құралдары да барлығы да мысалға осы адамның тұлға болып қалыптасуына үлкен әсерін тигізіп жатыр. Енді даралық ұғымына келетін болсақ, даралық өзінің әлеуметтік маңызды жағынан басқа адамдардан адамның ерекшеленуі. Индивидтің психикасы мен тұлғасының өзіндік ерекшелігі болып табылады. Оның қайталанбастығы, яғни мысалға адамның басқа адамнан ерекшелігі, темпераменті, мінезі, қызығушылығы, қажеттілігі, қабілеттерінің қайталанбастығы мен ерекшеленуі. Яғни бір адам екінші бір адамнан дараланып тұрады. Яғни дара ерекшеліктер деп айтамыз. Яғни ол ешкімге ұқсамайды. Сондықтан кез келген адам біз оны дара тұлға деп айтамыз, ерекше тұлға дейміз. Сондықтан даралық ұғымын қолданамыз. Енді жалпы осы тұлға мәселесіне байланысты, мысалға біздер көптеген теорияларды айтауымызға болады. Мысалға бихевиористік теория, психоанализ теориялары, когнитивтік психология теориялар, психологияда жеке тұлғаның оның ерекшелігіне үлкен мән беріліп, осындай теорияларда тұлғаға әртүрлі анықтамалар беріледі. Солардың ішінде қазіргі кезде мынау гуманистік психология теориясы тұлғаны түсіну. Оның жалпы енді гуманистік психологияның психикалық дені сау гармониялық тұлғаны зерттей, яғни өзінің дамушына, өзін өз жетілдіруге жеткен адам гармониялық тұлғаны. Бұндай жалпы ғалым Маслоу ол гуманистік теорияның негізгі әр адамның уникалды ұйымдасқа дара тұлған екенін көрсетіп отырып, қажеттіліктер иерархиясын түсіндіреді. Жалпы қажеттіліктер иерархиясын келесідей. Физикалық қажеттіліктерде қауіпсіздік және қорғаныс, сенімділікке деген қажеттілік, сүйіспеншілік, әлеуметтік қажеттіліктер, өзін өзі сыйлау, сый-құрметке деген қажеттілік, өзін өзі өзектендіру қажеттілігі, тұлғаның даму қажеттілігі деген осындай бірнеше қажеттіліктен тұратын иерархияны құрып ұсынды.
сонымен қатар Роджерстің теориясы, Рубинштейннің, Ананьевтің теориялары осы тұлғаның даралығы индивидуум ұғымына бағытталған болатын. Енді жалпы біздер тұлғаның өзіндік ерекшелігін қарастырған кезде оның бойындағы барлық қасиеттер, оның бағыттылығын байқаймыз. Соның ішінде мына мотивтер, адамның өзіндік ерекшелігін жататын дүниетанымы, сенімі, талғамы, қажеттілігі, қызығуы, бағыттылығы мұратынан тұрады. Енді оның әрқайсысын жеке-жеке қарастырып өтетін болсақ, мотивтер адамды әрекетке бағыттайтын, қажетін өтеуге талаптандыратын бір түрткі болады. Бұл түрткіні психологияда мотив немесе себеп деп атайды. Қандай да болмасын бір іс-әрекет жасаған кезде адамды итермелейтін бір қозғаушы күш болады. Қозғаушы мотив, себеп болады. Сол себептің, сол мотивтің арқасында адам белсенді бола бастайды. Ол осы қажеттіліктердің басқа да, мысалы, өмір сүруге қажетті адамдар тамаққа, киімге, тағы басқа толып жатқан қажеттілігін қанағаттандыруға бағытталған іс-әрекетін осы бағытталады. Сондықтан мотивтерде адамдардың өмірінде маңызды рөл атқарады түрткі. Енді адамдардың бойындағы қажеттіліктер, қызығулар деген айтатын болсақ, қажеттіліктер дегеніміз өмір мен дамудың белгілі бір жағдайында адамның міндетті түрде керек ететін қажетсінулері. Қажеттілік адамның бойында белсенділік сезімі оятады. Адамдар өмір сүру үшін қоғамдық өндірісті дамытады. Осы қажеттіліктердің түрлері өздері бірнеше түрге бөлінеді. Қажеттіліктердің өзі бірнеше түрге бөлінеді. Олар материалдық қажеттілік, рухани қажеттілік, қоғамдық қажеттілік деп көрсетуге болады. Материалдық қажеттіліктер. Материалдық қажеттіліктер адамның өмір тіршілігінің қажетті, ең бірінші қажетті бұл тамаққа, киімге, тұрғын үйге, тұрмыстық заттарға және тағы басқа деген заттарға деген қажеттіліктеріне тікелей байланысты болады. Адамға ең бірінші қажетті осы материалдық қажеттіліктер. Енді сонымен қатар рухани қажеттіліктер де маңызды рөл атқарады. Енді рухани қажеттіліктерге адамның білімге, өнерге және тағы басқа қажеттіліктерін атап өтуге болады. Олар танымдағы және эстетикалық лезеттегі қажеттіліктер жатады. Мысалға, кітап оқуға, немесе кино, театр деген осылар адамның рухани қажеттіліктерін қанағаттандыратын компоненттер болып табылады. Енді қоғамдық қажеттіліктер дегеніміз бұл еңбекке, адамдармен қарым-қатынасқа, қоғамдық іс-әрекетке деген қажеттілік. Бұл қоғамдық қажеттілікке жатады. Енді біз адамды қоғамсыз елестете алмаймыз, қарым-қатынасы елестете алмаймыз. Сондықтан бұл қоғамдық қажеттіліктерде адамның бірінде маңызды факторлардың бірі болып табылады. Жалпы осы қажеттіліктердің негізгі қажеттіліктер болып табылады. Енді мынау қызығу дегеніміз. Қызығу дегеніміз тұлғаның объектіге, оның өмірлік мәні мен эмоциялық тартымдылығы күшіне қарай таңдамалы қатынасы. Көп нәрсенің ішінен адам өзінің қызығушылығын тудыратын объектіні таңдайды. Сол объектіге жету үшін, мысалға, көптеген іс-әрекеттер жасайды. Сондықтан қызығу адамның бағыттылығының бір қажетті компоненті болып табылады. Тұлға құрылымында дүниетаным компоненті. Бұл дүниетаным дегеніміз адамның табиғат жөніндегі қоғам мен адамзат ақыл ойының дамуы туралы білімдердің жүйесі. Кез келген адам осы айналадағы қоршаған орта туралы, оған қарым қатынасын жағы осы өз көзқарасын қалыптастырады. Осындай дүниетан қоғам туралы, оның ақыл ойын дамуы, қоғам туралы өзінің пікірін, ойын, оның көзқарасын
жүйесі ол дүниетаным болып табылады. Сенім дегеніміз адамның өмірде өз ұстаным принциптері мен мұраттарына терең әрі негізделген нанымы. Яғни сенім дейміз. Сенім, мұрат, идеал бұл адамның өзіне өмірге өнеге іздеуі, біреуді ардақ тұтып қастерлеуі. Идеал, мұрат дейміз. Мұрат адамның алдына қойған ең ардақты, ең ақсыл мақсаты. Адам осыған жету үшін қолдан келгеннің бәрін пайдаланады. Бір адамды идеал санайтын болса, оған жету үшін өзін тәрбиелеуге тәрбиелейді. Барлық күштерін соның соңына сарп етеді. Яғни осы идеалға жету үшін көп нәрсені білуге, сол идеалға ұсауға тырысып, өзінің бойындағы жағымды қасиеттерді мысалға дамытуға бағыттайды. Сондықтан осы айтқан компоненттер адамның тұлға құрылымының маңызды рөл атқарады. Яғни біз тұлға деп тұлғаны қарастырған кезде оның бойындағы дүниетанымы, сенімі, мұраты, қажеттері, барлық осы қызығулары, осы барлық компоненттерді, оның мотиві, себеп түрткілерін барлығын қарастырып отырып, толықтай тұлғаның құрылымын қарастыра аламыз. Сондықтан жалпы айтқанда тұлға бұл қоғамда бір белгілі бір іспен айналысатын, өзінің әлеуметтік белгілі бір функциясы бар. Саналы индивидті біз тұлға деп айтамыз. Жаңа басында да айтып өттік, тұлғаның қалыптасып дамуы үшін айналадағы қоршаған орта, ата-ана, құрбы құрдастар, достары, сыныптастары барлығы осы тұлғаның қалыптасуы үшін жан-жақтан жаңа әсер етеді. Осының негізінде адамда өзіне тән сапалық ерекшеліктер пайда болады, индивидуалды ерекшеліктер, мінез құлық қалыптасады, яғни жаңа индивидуалды сипатқа ие болады. Яғни кез келген адам дүние келгенде адам болып келіп, ол тұлға ретінде осы қоғамда қарым-қатынаста қалыптасып отырады екен. Жалпы біздің осы қарастырып отырған мәселеміз бойынша айтатын болсақ, біз енді осы жалпы жеке тұлға түсінігін, индивид даралық ұғымдарын, жеке тұлғаның бағдары мен құрылымын қарастырып өттік. Назарларыңызға рахмет. Осымен лекциямыз аяқталды.